Бәрімізге ас содасы, ас үйде нан, бәліш пісіруге қажет екенін білеміз. Бірақ оның денсаулық пен күнделікті тұрмыстағы ерекше пайдасын көп адам біле бермейді. Бүгін сіздерге соданың күтпеген әрі пайдалы қырларын ашып береміз. Асқазанды тыныштандыру. Тамақтан кейін қыжыл қысып, асқазан қышқылы көтерілсе, бір стақан жылы суға жарты шай қасық сода қосып ішуге болады. Бұл қышқылды бейтараптандырады. Ескерту: асқазан жарасы бар адамдарға жиі ішуге болмайды. Тіс пен ауыз қуысын тазалау. Сода микробтарды өлтіреді. Ауыздағы жағымсыз иісті жояды. Бір стақан суға бір шай қасық сода қосып ауыз шайса жеткілікті. Кейбір адамдар содамен тісті де ағартады, бірақ тым жиі қолдануға болмайды. Эмалға зиян. Терідегі жарамен қышуды басу. Масаның шаққаны немесе аллергиялық бөртпе шыққанда соданы сумен араластырып, қою етіп жағуға болады. Бұл қышуды азайтады. Шаш пен терідегі майды кетіру. Шампунға бір шымшым сода қосыңыз. Шаштағы артық майды жақсы кетіреді. Сондай-ақ қолдағы пияз, сарымсақ сияқты иістерді де содамен оңай кетіруге болады. Табиғи дезодорант. Терлеуді толық тоқтатпайды, бірақ қолтықтағы жағымсыз иісті бейтараптандырады. Ол үшін қолтықты аздап ылғалдандырып, үстіне құрғақ сода сеуіп қоюға болады. Бүйрек пен зәр жолдарына пайдасы. Ғылыми тұрғыдан кей зерттеулерге сай сода ағзадағы қышқылдықты азайтып, бүйректің жұмысын жеңілдетеді. Бірақ оны дәрігердің кеңесінсіз ұзақ уақыт ішуге болмайды. Ғылыми зерттеулер бүйрекке әсері. 2009 жылы Лондондағы Royal London Hospital ғалымдары сода, натрий бикарбонаты, бүйрек жетіспеушілігі бар науқастардың жағдайын жақсартқанын анықтаған. Сода қосылған тағамдар нан өнімдері, бәліш, печенье, құймақ, бисквит қамырына қосылады. Оннан жасалатын ұлттық тағамдар, шелпек, бауырсақ, қытырлақ нан сияқты кейбір тағамдар сода қосады. Сүт өнімдерімен жасалатын тағамдар, қаттық, йогурт қосылатын қамырға сода қосылады. Клейсіз сүт қышқылы содамен әрекеттесіп, газ бөледі де қамыр көтеріліп жұмсақ болады. Ет тағамдары. Кебаб немесе кауап маринадына кейде аз мөлшерде сода қосады. Бұл ет талшықтарын жұмсартып, тез пісуіне көмектеседі. Басқа қолдану жолдары. Кей кондитерлік кремдерде, тәтті сусындарда газдалған сусын жасау үшін сода қосылады. Томат қосылған кей соустардың қышқылдығын азайту үшін де пайдаланылады. Сода мен тіс туралы ғылыми тұрғыдан. Содада абразивтік қасиет бар, яғни ол тіс бетіндегі сарғыш дақтар мен қақтарды кетіреді. Жиі қолданса тістің эмалін жұқартып, сезімталдықты арттыруы мүмкін. Ауыз қуысын дезинфекциялау. Сода ерітіндісі ауыздағы бактерияларды азайтады, жағымсыз иісті жояды. Әсіресе ауыз қуысы қабынғанда стоматит, иек қанауы шаю үшін пайдалы. Қыжыл мен қышқылдықты бейтараптандыру. Профессиян қышқылы көтерілгенде ауызда қышқыл дәм қалады. Сол кезде содамен ауыз шайса қышқылдықты жояды. Тіс ауруын уақытша басу. Кей адамдар содамен судан жасалған қою пастаны ауызға тіске жағып, ауырсынуды азайтады. Бұл уақытша ғана әсер етеді, себебі соданың қабынуды толық емдеу қасиеті жоқ. Қызыл иек ауруларын сода емдемейді, тек симптомды жеңілдетеді. Соданы қайда қолданады? Кілем мен жиһазды иісін жоюға көмектеседі. Кілем, жұмсақ жиһаз, матадан жасалған орындықтар уақыт өте келе шаң, тозаң қалдықтары және жануарлардың иісін сіңіріп алады. Химиялық иіс кетіргіштер көбіне хош иісті бүркемелейді, ал сода болса иісті сіңіріп бейтараптандырады. Қолдану жолы.
кілемге немесе жиһаздың бетіне жұқалап сода сеуіп бірнеше сағатқа қалдыру керек. Содан кейін шаң сорғышпен жинап алса жеткілікті. Бұл әдіс кілемді жаңартып қана қоймай, артық иістен толық арылтады. Косметологияда соданы қолдану. Бетке маска жасауға майлы теріге қосады. Соданы сілтілік қасиетке ие, сондықтан ол майлы теріні құрғатып, артық майды азайтады. Кейбір адамдар үй жағдайында бетке арналған маскаларға соданы қосып, безеу мен қара нүктелерді азайтуға тырысады. Мысалы, бір шай қасық соданы аздаған сумен немесе йогуртпен араластырып, бетке 5-10 минутқа жағады. Бұл теріні тазартып, майлылықты азайтады, бірақ абай болу керек. Соданы жиі қолданса теріні қатты құрғатып, қызартып жіберуі мүмкін. Сондықтан аптасына бір реттен артық қолдануға болмайды. Әрі сезімтал теріге жарамайды. Қолдағы сарымсақ, пияз секілді иістерді кетіреді. Ас дайындағаннан кейін қолдағы сарымсақ, балық, пияздың иісі қалып қояды. Кәдімгі сабын оны бірден кетіре бермейді, ал сода иісті бейтараптандырады. Аздап соданы суға қосып, қолды сол суға жуса иіс жоғалады. Кейде содаға аздап лимон шырынын қосса, әсері күшейеді. Бұл әдіс қарапайым әрі химиялық қоспасыз, табиғи иіс кетіргіш. Табан мен қолдың терісін жұмсартуға қолдану. Ұзақ жүргеннен кейін аяқтың табанның өкше немесе қолдың терісі қатайып жарылады. Сода жылы суға ергенде теріні жұмсартып, өлі жасушалардың қатаюын жеңіл келтіруге көмектеседі. Қолдану жолы: бір ыдыс жылы суға 2-3 ас қасық сода салып, табанда немесе қолда 15-20 минут салып қою керек. Кейін пемзамен немесе щеткамен жұмсарған қабатты жеңіл тазалап алуға болады. Бұл әдіс табан жарылуының алдын алады, әрі теріні жұмсартады. Медицинада соданы қолдану. Жеңіл күйік, қышу, аллергиялық бөртпелерді тыныштандыру үшін. Сода сілтілік қасиетке ие болғандықтан терідегі қышқылды бейтараптандырады. Сол себепті маса немесе жәндік шаққанда пайда болатын қышуды азайтады. Аллергиялық бөртпе кезінде қызарып, қышыған жерлерді тыныштандырады. Жаз мезгілінде күнге күйгенде ауырсынуды азайтып басады. Қолдану жолы: жарты стақан суға бір шай қасық соданы ертіп, мақтамен қышыған жерге жағу, немесе соданы аздап сумен араластырып, қою паста жасап, теріге тікелей жағуға болады. Бірақ үлкен күйіктерде, тері қатты зақымданғанда соданы қолданбай бірден дәрігерге бару қажет. Ауыз қуысын шаюға. Сода ауыз қуысының микробтарын азайтып, жағымсыз иісті кетіреді. Ол жеңіл қабынуға қарсы әсер береді. Фрайматит – ауыздағы ұсақ жаралар. Қызыл иек қанауы. Закладни тамақ ауырғанда да шайғыш ретінде қолдануға болады. Қолдану жолы: бір стақан жылы суға жарты шай қасық сода қосып, күніне 2-3 рет ауызды шайса жеткілікті. Бұл ауыз қуысы дезинфекциялауға көмектеседі. Бірақ ұзақ уақыт бойы тек соданы қолдану ұсынылмайды. Себебі ауыз қуысының табиғи ортасын бұзуы мүмкін. Кейде бүйрек ауруларын зерттеуде қолданылады. Медицинада сода тек тұрмыстық құрал емес, зерттеу нысаны да. Ғалымдар соданың ағзадағы қышқыл сілті тепе-теңдігін pH реттеуге көмектесетінін анықтаған. Ұлыбританияда жүргізілген зерттеулерде сода ерітіндісі бүйрек жетіспеушілігі бар науқастардың жағдайын жақсартқандығы байқалған. Ол қышқылдықты азайтып, бүйрекке түсетін жүктемені жеңілдеткен. Міне, құрметті көрермен, осымен видеомыз аяқталды. Егер видеомызды пайдалы болды деп тапсаңыздар, арнаға тіркеліп лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Сіздердің болмашы, оп-оңай ғана әрекеттеріңіз біз үшін өте маңызды. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын, ақпаратымыз пайдаларыңызға жарасын.